Қазақстанның 6 бірдей азаматы Египетте жоғалып кетті. Бұл туралы сыртқы істер министрлігі баспасөз қызметінің жетекшісі Ануар Жайнақов хабарлады. Олардың бәрі Каирға тіл үйрену курсын оқу үшін барған. Алайда Қазақстандағы ата-аналары 4 күннен бері балаларымен байланысқа шыға алмай отыр. Қолда бар мәліметтерге қарағанда жоғалған отандастарымыздың бәрі бір пәтерде тұрған. Төртеуі онда 2017 жылдың басында барыпты, ал қалған екеуі Египетке 11 шілдеде келген. Қазір іздестіру жұмыстары жүріп жатыр. Қазақстанның елшілігі Каирға көмек сұрап нота жолдады, дейді Жайнақов.